Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнада жаңалықтар студияда. Динара Кунафина, Сурда отырмады әріптесім Жанбота Сәрсенбаева. Ресей президенті Владимир Путин Украинаға қатысты бірқатар мәлімдеме жасады. Ресей басшысы Украина аспанын ұшуға болмайтын аймақ деп жариялаған, кез келген тарапты қарулы қақтығысқа қатысушы деп қарастыратын боламыз дейді. Бұл туралы Путин 8-ші наурыз мерекесі қарсаңында Аэрофлот қызметкерлерімен кездесуде мәлімдеді. Министр транспорта недавно предлагал приехать посмотреть. Сейчас мы слышим, что қазір біз Украина аумағында ұшуға болмайтын аймақ құрылуы керек дегенді естіп жатырмыз. Дәл Украина аумағында мұндай мүмкін емес. Оны тек Украинаға көршілес елдер ғана жасауына болады. Бұл біздің тарапымыздан, біздің әскерилеріміз үшін кімнің территориясы қауіп төндірсе, олардың қарулы қақтығысқа қатысты деп қарастырылады. Сол секундта біз оларды әскери қақтығысқа қатысушы деп есептейміз. Және олардың қандай ұйымға қатысушы екені маңызды емес. Украина президенті Владимир Зеленский де халыққа кезекті үндеуін жолдады. Украина басшысы халықтың бірлігі мен бекемдігі ғана Ресей әскерін тоқтатып, шабуылға тойтарыс беріп келе жатқанын атап өтті. Просто сравните Донецк. 8 жылғы соғыстан кейін Донецк пен 8 күнгі соғыстан кейінгі Харьковты салыстырыңыздар. Сіздерге қалаларды біз салқындап жатыр деп айтқан еді. Харьковке, Черниговке қараңыздар. Украиналықтардың үйлеріне тасталған 500 келілік бомбаларға қараңыздар. Олар біздің балаларды өлтіріп жатыр. Бородянкаға қараңыздар. Мектептер, балабақшаларды қиратты. Харьковте Успенск шіркеуі талқандалды. Ресей мұның бәрін сіздердің көз алдарыңызда істеп жатыр. Украина қарулы күштерінің бас штабы Ресей әскерінің шығыны туралы ақпар таратты. Мәліметке қарағанда кейінгі 10 күнде Ресей тарапы 10 мың сарбаздан айырылған. 88 ұшақ пен тікұшағы жойылып, 269 танкі, 105 зеңбірегі және 400-ден аса әскери көлігі талқандалған. Украина жаяу әскері басшылығы Харьков қаласы маңында талқандалып, қолға түскен техниканың бір бөлігін бейне жазбаға түсіріп көрсетті. Ал Ресей Херсон қаласы маңындағы Украина қарулы күштерінің әскери базасын басып алғанын мәлімдеді. Осы елдің қорғаныс министрлігі украиналық сарбаздар бекіністерін асығыс тастап, базада қару жарақ пен техникасын қалдырып кетті дейді. Жалпы әскери қақтығыса Ресей Украинаның 2000-нан аса әскери инфрақұрылымын істен шығарып, 90 ұшақ, 748 танк пен өзге де әскери көліктерін, 76 реактивті атқылау жүйесін және 274 зеңбірегі мен минометін талқандағанын айтады. Францияда Украинадағы соғысқа қарсы шерулер өтіп, 40 мыңнан астам адам көшеге шықты. Президентке үміткерлер де жұртпен бірге жүр. Шеруге қатысушылар әскери қақтығысты дереу тоқтатып, Украина аспан мен атом электр станциясы үстінен ұшақ ұшырмауға шақырды. Франция қарулы қақтығыс аймағына алғаш болып гуманитарлық көмек жіберген мемлекет. Ірі қалаларда босқындарды қабылдау үшін шұғыл штабтар ашылған. Барлық қала әкімшілігінде азық-түлік, дәрі-дәрмек және тұрмысқа қажетті заттар жиналып жатыр. Медициналық және гуманитарлық қолдау көрсету үшін Украинаға 100-ге жуық ерікті аттанды. Мен мұнда кеше келгем. Бүгінде Украинадағы жағдайға ықпал ету үшін түрлі акцияларға қатысып жатырмын. Адамдардың балалармен бірге шыққан көргенде жүрегін елжірейді. Мен Украинада бейбітшілік орнағанын қалап келдім. Әскери қақтығыс тоқтатылып, гуманитарлық дәліз құрылып, барлығы қауіпсіздікте болғанын қалайым. Мен украиналықтарға сіздермен біргеміз деп айтқым келеді. Оларға қолдан келгенше көмектескім келеді. Ол үшін Украина елшілігіне барып, Киевке қалай жету керектігін сұрамақпын. Виза мен MasterCard төлем жүйелері Ресейдегі жұмысын тоқтатады. Бұл санкцияларға байланысты қабылданған шара. Бірнеше күннен кейін Ресейде шыққан карталар шетелдерде, ал өзге мемлекеттерде берілген карталар Ресейде жұмыс істемейді. Осылайша Ресей қаржы жүйесі сыртқы әлемнен ажыратылады. Бірақ Ресейдің ішінде қос төлем жүйесінің карталары жұмыс істей береді. Себебі олар осы елдің орталық банкі жасаған жүйе бойынша жүзеге асырылады. Виза мен MasterCard әлемдегі ең ірі төлем жүйелерінің бірі екенін айта кетейік.
Өзбекстанның қаржы нарығында ахуал нашарлап барады. Ресейге салынып жатқан экономикалық санкция салдары көрші елді де қыспақ қалған. Себебі онда 6 миллион өзбек мигранты еңбек етеді. Іскерлік белсенділік төмендесе, олар еліне қайтуға мәжбүр болады. Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Өзбекстанның ақша айырбасты орындары демалыс күндері жабық тұра. Шетел валютасын тек қара нарықтан табуға болады. Рубльдің құнсыздануы делдалдардың пайда табуына да жол ашты. Бірер күн бұрын орталық банк нарықтағы жағдайға араласып, екінші деңгейлі қаржы ұйымдарына Ресей валютасын тиімді бағада сатып алуды міндеттеген. Нәтижесінде еңбек мигранттары жаппай банктерге ағыла бастады. Қаржы жинақтарын төл ақшаға ауыстыруға асықты. Кейінгі бір аптада рубль өзбек сомына шаққанда 40%-ке арзандады. Замедление их экономического роста напрямую. Ресей экономикасының күрт төмендеуі бізге де әсер етеді. Бұл мемлекет сыртқы саудадағы негізгі серіктесіміз. Онда мигранттарымыз көп. Сол жерде өмір сүреді, табыс табады. Өз отанындағы отбасын асырайды. Сондықтан Ресей мен Украина арасында қақтығыстың тез арада тоқтағаны біз үшін аса маңызды. Бауырлас елдер арасының ажырамауын қалаймыз. Көрші ел нарығының көбіне Ресейге тәуелді екені белгілі. Өйткені 6 миллионнан астам өзбек азаматы Мәскеу, Санкт-Петербург сынды ірі қалаларда еңбек етеді. Ресейде іскерлік белсенділік төмендеп жатыр. Демек мигранттар да жұмыссыз қалуы мүмкін. Ал өзбек билігі тығырықтан шығар жол табуға міндетті. Ең алдымен жаңа жұмыс орындарын ашуға тиіс. Қазіргі экономикалық жағдайда бұл оңай шаруа емес. Өзбекстан намерен выстраивать добрососедские отношения. Өзбекстан көрші елдермен достық байланыс орнатады. Біз байланысымызды саясиландырудан аулақпыз. Кез келген инвесторды қуана қарсы алуға әзірміз. Мейлі ол қазақстандық, ресейлік, не америкалық болсын, экономикамызға жұмыс істеуіне мүдделіміз. Экономистердің есебінше, Өзбекстанда енді іскерлік байланыс дамиды. Орталық банктың пайыздық мөлшерлемесі көрші елдермен бір деңгейде. 8-ші тиімді процентпен несие таратып, жаңа өндіріс орындарын ашуға мүмкіндік бар. Елдің негізгі экспорттық тауары газға да сұраныс артуы мүмкін. Ресей Орталық Азия елдеріне көбірек көңіл бөледі. Бұрынғы кеңес одағы кеңістігінде жаңа инвестициялық жобалар іске қосылуы мүмкін. Еуропадан әкелінетін импортты алмастыруға басымдық беріледі. Өзбекстанның энергетика саласына қосымша қаржы құйылады. Алайда мәселе тек рубльдің құнсыздануында емес. Ақш долларды жергілікті ақшаға шаққанда қымбаттап барады. Ал Өзбекстан сыртқы саудадағы басқа серіктестермен осы валютада есептеседі. Бір ақш долларының құны нарықта 10900 сомға тең. Қазір елдің орталық банкі азаматтардың шетел валютасындағы жинақтарын сақтауға барынша күш салып жатыр. Ал кей салада қымбатшылыққа төтеп беру мүмкін болмай тұр. Ең алдымен отандық зауыттан шығатын көлік бағасы көтерілді. Бірден 10-12%-ке өскені байқалады. Мұның себебін өндірушілер шетелден рубльне долларға сатып алынатын бөлшек заттардың қымбаттығымен байланыстырады. Логистика саласында да қиындықтарға тап болған. Рауан Мыңбаев, Санжар Шатулегенов, хабар 24, Өзбекстан, Ташкенттен. Қытай сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейтеді. Бейжіңде халық өкілдерінің жалпы қытайлық жиналысы өтіп жатыр. Парламент отырысы наурыздың 11-іне дейін созылады. Жиынның алғашқы күні депутаттар үкіметтің жұмысы туралы баяндаманы тыңдады. Құжатқа сәйкес Қытайдың экономикалық өсімі 5,5%-ті құраған. Жұмыссыздық та осы деңгейде. Биыл өндіруші кәсіпорын мен шағын және жеке кәсіпкерлерден алынатын салықты қысқарту жалғасады. Біздің міндетіміз үш бала саясатын қолдауға бағытталған кешенді шараларды жетілдіру. Балаларды күтуге жұмсалатын шығындарды жеке табыс салығын есептегенде қосымша салықтық жеңілдіктерге қосу керек. Ата-аналарға түсетін ауыртпалықты жеңілдету үшін балабақша жасындағы бүлдіршіндерді тәрбиелеу қызметтерін арттырамыз. Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Батыс Қазақстан облысында алай түлей боран соғып тұр. Күннің қолайсыздығына байланысты бірқатар күре жол жабылды. Желдің екпіні секундына 23-28 метрге жетті көктайғақ. Мамандардың ескертуіне қарамастан алыс сапарға шығып жолда қалып қойған бір жеңіл көлік қар құрсауынан шығарылды. Ішінде 8 адам бар, біреуі бала. Құрметті облыс тұрғындары мен қонақтары, ауа райы қолайсыз болуына байланысты облыс аумағында республикалық маңызы бар Самара-Чимкент, Орал-Атырау жолдары жүк
және тасымал көліктер үшін қозғалыс шектелген. Сонымен қатар республикалық және облыстық маңызы бар Орал-Тасқала, Тасқала-Аққурай-Болашақ, Ресей Федерациясының шекарасына дейін және үлкен шаған переметный жолдары жабық. Осыған орай қажеттіліксіз жолға шықпауыңызды сұраймыз. Көптоғай ауылына су жайылды. Күн күрт жылынып, артынша жауын селдеткен. Бұл Ақтөбе облысы Ойыл ауданына қарасты елді мекен. Төтенше жағдайлар департаменті тұрғын үйлерге ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ деп хабарлайды. Себебі жергілікті тұрғындар өз күштерімен ауыл іргесіне келген суды өзенге қарай бұрған. Жалпы бұған ауыл жұрты қамығып отырған жоқ. Қайта қуанып жатыр. Екені кейінгі 10 жылда жақын маңдағы көлдер әбден тартылып табаны кеуіп қалған. Халық биыл қар қалың түсті. Әрі жердің тоңа туғандардың толуына сеп болады деп үміттенуде. Жергілікті атқарушы органдар барып жолдың деген жағы кеңейту үшін жолды ашқан. Сол ашқан бойынан кейін судың деңгейі түскен. Толығымен сол су сосын сол ашқан жермен өтіп шықты. Енді деген басына қызметкерлерді, елді мекеннің тұрғандарына ешқандай қауіп болған жоқ. Судың бәрі екі көшенің бойымен ағып кетті өз бағытына. Жаңаөзен қаласының айналасында қоқыс үйіліп жатыр. Күн өткен сайын ен дала полигонға айналып барады. Былтыр ғарыштан бақылау арқылы үйіндіге толы 38 нүкте анықталған. Жергілікті әкімдік қоқысты тазалауға асығар емес, олар облыстық бюджеттен 191 миллион теңге сұрап отыр. Болып үйілген қоқыстың арасынан түрлі нәрсені кездестіруге болады. Құрылыс материалдары, үй жиһаздары, темір-терсектер, тіпті киім-кешектер де жатыр. Бұл үйіндінің біреуі ғана. Жаңаөзеннің іргесіндегі теңге Қызылсай кендірлі ауылының да маңы қоқысқа толған. Экологтар тұрғындардың қалдықты ретсіз тастап кететінін айтады. Ал ауыл жұрты бұған жауапты мекемелерді кінәлайды. Үйінің қасында тұратын адам келіп әкеліп бұзып төкпесе, үйінің қасына ол. Бұл сұрттан келіп түгіт та келсе бұрылды. Бұл әкінің сұрттан қалаң ішінен әкеліп түгіт. Мұл сұрғы бәрі осы. Осы бәрі шу отыр ғой теңген ішіне. Еш келет, пакет бәрі, оның тазалықтар жинайды, оның не пайда бары. Бүгін жинайды, ертен тағы толып кетеді сол мұл сұрғына бәрі. Бұл жүргізілген ғарыштық мониторинг көмегімен облыста рұқсат етілмеген 103 қалдық орны анықталған. Оның 38-і Жаңаөзен қаласында, 41 гектарды алып жатқан аумақта 614 мың текше метр қалдық жиналған. Ішінде 10 жылдан бері тазаланбаған үйінділер бар. Экология департаменті былтыр осыған қатысты Жаңаөзен әкімдігіне тазалауға тапсырма берген. Алайда бұл істе жауаптылар асығар емес. Бір жыл бойы Жаңаөзен қаласының акиматымен 4 нүкте тазаланған, қалған 34 нүктеде рұқсатсыз төгілген қоқыс орны әлі жатыр. Қазіргі таңда бұл бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылу сол мәселе бойынша қарастырылып жатыр. Облыс әкімінің орынбасарымен жинақтау, осы қоқыс орындар жинақтау кестесі тағайындалды. Ол осы 2021 жылдың 8 айында уақыты бітті тазалау кестесіне. Ал Жаңаөзен әкімдігі мамандарының айтуынша, қоқысты тазалауға техниканың жетіспеуі кедергі. Сондықтан облыстық бюджеттен 191 миллион теңге қаражат сұрап отыр. Екіншіден қалада құрылыс қалдығын тастайтын полигон жоқ. Қалдықтарды жою үшін білесіздер, бұндай көлемде қалдықтарды бұған техника шығару керек. Оған арналған біздің қызметімізде қазір оған дайын тұрған техника да жоқ. Саначейскованың оның қызметіне кірмейді ол территорияларды. Біріншіден қаражат керек. Біз оған сметалық есебін жасақтадық. Объемын шығардық территориясын, бұған қажетті техникалардың барлығын расходын есептегенде 191 миллион теңге. Қаладағы ірі компаниялар барлығын шақырып жинап ұсыныс бердік. Енді оларда жаңағы кейбір жаңа 4 нүктені жойдық деп отыр. Негізгі нүктесі былай айтқанда көлем үлкен. Солай жалпы графикпен оларға тапсырма беріп жалпы тазалау жұмыстарын бастадық. Жергілікті бюджеттен қаражат бөлінсе, қоқысты тазалау жұмыстары жалғасады дейді әкімдіктегілер. Сонымен қатар жыл аяғына дейін Теңге ауылының шығыс бөлігінде құрылыс қалдықтарын төгетін полигон ашылмақ. Әйгерім Ашықбаева, Ринат Дүсілиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Оңтүстік Кореядағы дәмханаларды ақылды құрылғылар дезинфекциялайды. Ноу-хау үкіметтің қолдауымен машина жабдықтары және материалдары институтында жасалған. Робот толық қуатталған соң 4 сағат жұмыс істей алады. Тағы бір ерекшелігі ғимарат ішінде тек адамдар жүрген жерлерді ғана зарарсыздандырады. Құлтемір қонақтарды өзінде және ғимаратта орнатылған камера арқылы анықтайды. Жергілікті мейрамханалардың бірегей құрылғыға қызығушылығы жоғары. Қазір Оңтүстік Кореяда ойын сауық орындарына түнгі 11-ге дейін жұмыс істеуге рұқсат берілген.
Біз осындай робот жасап шығарғанымыз жайлы хабарлаған соң, ауруханалар мен метрополитен сияқты түрлі ұйымдар хабарласа бастады. Медициналық мекемелерде ғимараттың іші ультракүлгін шаммен зарарсыздандырылады. Ал біздің құлтемірміз оның ішіндегі ауаны тазалап, өзі зарарсыздандыралады. Бұл адамдарға қауіпсіз. Мексика футбол лигасының 9-шы туры төбелеспен аяқталып 17 адам қаза тапты. Ойын аяқталуға аз қалғанда көрермендер отыратын мінбеде жанжал шығып, арты жангерлер арасындағы қақтығысқа ұласқан. Салдарынан футболшылар алаңнан кетіп, жергілікті клубтың жангерлері бұзақылықты ары қарай жалғастырды. Жергілікті полиция тәртіпсіздіктен 17 адам көз жұмғанын хабарлайды. 22-сі жарақат алған. Оның екеуі жансақтау бөлімінде жатыр екен. Қазір оқыс оқиғаға байланысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Керетаро Атлас матчы енді басқа күні өтетін болады. Әріптестерімізбен дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше бас ақпараттық арна қосулы болсын.